Атырау таңы сіздерге қызықтар ұсынудан шаршамайды. Қымбатты көрермен, көріп отырғандарыңыздай, бүгінгі біздің Атырау таңының қонақжай студиясында ерекше өнерпаздар, ерекше музыкалық аспаптар, яғни Алматы қаласында өткен республикалық Ақкөгершін байқауының гран-при иегері Престо шертершілер ансамблі және олардың жетекшісі Қыдыргелді Тәжіғалиев. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қош көрдік. Таңғы көңіл-күй қалай? Керемет. Керемет. Ең алдымен әңгімені Ақкөгершін байқауынан бастамастан бұрын Престо ансамблі туралы сұрасам. Жалпы бұл ансамблдің ерекшелігіне шертершілер деген атау бар екен, осы туралы түсіндіріп берсеңіз. Жалпы біздер енді Атырау қаласында, Атырау өңірінде осы шертершілер ансамблі жоқтың қасы. Енді бірінші болып біз құрылдық десек те артық етпейді. Жалпы бізде музыкада мынандай терминдер бар. Пиано, престо деген сияқты. Пиано бізде мысалы жай орындалу керек. Престо тезірек жылдам жүру керек деген секілді. Сол енді жаңадан бастау алып келе жатырған ансамбль болғаннан кейін осы престо тезірек дамысын, тезірек өрбісін деген мағынада қойылдық. Сол осындай мағынада шертершілер ансамблі құрылды. Дәл қазіргі сәтте бір ерекше стиль бар, үндесім бар. Бұл стиль неге бұлай таңдалды? Себебі біздер осы Алматы қаласында Ақкөгершін байқауында бразилиялық жанрда шығармаларды орындадық. Сол себепті соған сәйкестендіріп барынша осылай ұқсатуға тырыстық. Осылай шляпамен немен стилімізді. Енді республикалық байқау туралы айтсақ, байқау қай кезде, қанша турдан тұрды, қанша кезеңдерден тұрды, қандай жаңағы өнер көрсеттіңіздер, жаңа айтып кеттіңіз бразилиялық жанрда деп? Жалпы енді Ақкөгершін байқау жылдан жылға өтіп тұрады ғой, негізі әр қалада бірдесе, Алматы қаласында бірде, Астана қаласында. Осы жылы енді 20 жылдық мерейтойына байланысты ұйымдастырылды. Жалпы қатысу қайдан ойға келді? Бізге жаңағыдай положениесі келеді ғой, осындай деген сияқты. Бізге солай алмала бізге положениесі келді, содан балалармен, осы оқушылармен ақылдасып, қатысуды жөн көрдік. Соған енді екі ай көлемінде дайындалдық. Солай енді Тико-Тико деген Бразилия бана айтып өттім ғой, Бразилия өңіріндегі шығарманы алдық та, соны осы ансамбльге лайықтап түсіріп, сол ансамбльді шығарманы ұсындық. Керемет, керемет. Топ негізі жақында құрылған, иә? Жақында құрылды, иә. Ансамбльдің құрылғаны күні кеше болса да, бұл үлкен жетістік. Рахмет. Жалпы ансамбльде бұрыннан осылай төрт өнерпаз, иә? Төрт өнерпаз. Кішкентай өнерпаздарымыз өзін таныстырып кетсе, алдымен Айнель өзіңнен бастасақ. Қандай аспапта ойнайсың? Мен ансамбльде шертер аспабында ойнаймын. Шертер аспабы, ол қазақтың көне аспабы болып саналады, үш шектен тұрады, және домбыраға ұқсас. Бұл ансамбльде шертер аспабынан екі орындаушы, екінші қызымыз бізде Әсем. Өзімді таныстыра кетсем, мен есімім Әсем, мен шертершілер ансамблінің мүшесі болып табыламын. Біздің қолымыздағы аспап шертер аспабы, бұл бізге Болат Сарбаев ағамыздан, бізге жалғасып келе жатқан аспап десек те болады. Бұл өте көне аспап, және бұл аспаппен сахнаға шығып жүргенімізге өте мақтанамыз. Дұрыс айтасыздар. Бізде студияда тұрған ең ерекше аспаптардың бірі бас домбыра. Бұл аспаптың қолданушысы? Менің есімім Сабыржан. Мен осы ансамбльде бас домбырада отырамын. Бұл аспап аккомпанемент орындау үшін қолданылады. Қалай үйрендің бұл аспапты? Қанша уақыт кетті? Негізі кішкентай кезіңнен үйрендің бе? Қиын болды ма? Қағыстары қалай жүреді? Ерекшелігі қандай? Бұл аспап медиатормен ойналады көбінесе. Және осы аспапты меңгеруге 5 айдай уақыт кеткен болар. Ең алғаш үйреніп жүрген кезде қиын ғой, үйрен алмайым ғой деген ой болды? Ондай ойлар болды, бірақ меңгерген сайын оңай болды. Енді Қыдыргелді ағайларыңыз сіздерге осындай ұсыныс тастады, иә, шертершілер ансамблін құрайық деген кезде ең алғашқы ой қандай болды? Ең алғаш рет шертершілер ансамблін құрайын деген кезде менде сәл қорқыныш болды. Ала алмай қалам ба, меңгере алмай қаламыз ба деген сияқты. Немесе конкурстарға үлгер алмай қаламыз ба деген сияқты. Өйткені ол шертерді біз вообще қолымызға ұстап көрмегенбіз. Сабақпен бірге алып жүру, иә? Иә. Қиындау болады. Қиындау болады деп ойладық.
өткен өзіміз негіз домбырашымыз. Сол, бірақ уақыт өте келе енді көп дайындық болды, қаншама еңбек. Сонда да енді өзіміздің жаңа қорқынышты жеңіп, сахнаға шықтық. Алматы қаласына сапар. Ансамблмен барғасын жерде қызықтар болады, е? Қандай қызықтар болды, айтып бересіздер ме? Өте қызықты болды. Біздің сапарымыз есте қаларлықтай сапар болды. Бұл біздің ең алғашқы байқауымыз болғандықтан, ең алғашқы сапарымыз, және біздің ағайымыз өте керемет адам. Сапарда біздің байқауға деген сенімділігімізді жоғалтпай, сол байқауға дейінгі дайындығымызды сапарда ұстап, Алматы қаласына барып келдік. Абыроймен, жетістікпен, иә, үлкен. Керемет. Сахна алдында қобалжу болды ма? Қандай дегенмен де мүмкін үндесім таппай қалса, мүмкін бір аспап кішкене нотадан шығып кетсе деген қобалжулар. Иә, әрине болады қобалжулар. Бірақ өзіміздің сенімділігімізді жоғалтпай, қарсыластарымыз көп болса да, осылай сахнаға өзіміздің абыроймен алып шықтық. Бразилиялық жанрдағы шығарма, иә, деңгейінде орындалды деп айта аласыздар ма? Көңілдеріңіз тола ма? Әлде әттеген-ай деген жерлер болды ма? Жоқ, көңілімізден шықты. Өйткені бізге байқаудан кейін, өзіміздің гран-при жеңісімізден кейін барлығы бізге өздерінің жақсы-жақсы пікірлерін қалдырды. Келеле бізде. Yeah, сіздер өте кереметсіздер, бұл өте жоғары деңгейде орындалды деп. Соған қарағанда біз көрерменнің көңілінен шықсақ, демек бұл жоғарғы деңгейде орындалды деп ойлаймыз. Дұрыс айтасыз. Қазылар алқасы не деп бұл тұста? Жалпы бізде қазылар алқасында енді өнер майталмандары отырды ғой. Ол біздің өзіміздің өңіріміздегі осы академиямыздың директоры Гүлдер Манаповна отырды. Одан кейін Алматы қаласындағы жаңағыдай Карима Сахарбаева кісілер отырды. Енді сол кісілердің алдында өнер көрсету бізге де оңай түскен жоқ. Қобалжыдық, енді ұзақ дайындалдық, бірақ десек те абыроймен өнер көрсеттік. Жаңағыдай бізде енді гала-концерт деген болады, соңғы концерт конкурстан кейін. Сол кезде бізге хабар келді, сіздер ойнайсыздар, осындай гран-при егер сіздер деп. Сол сахнаға ойнағаннан кейін бізге сол журилердің өздері, қазылар алқасының өздері келіп, қолдарын беріп, керемет өнер көрсеттіңіздер. Осымен тоқтап қалмай, әрмен қарай жалғастыра беріңіздер деген ізгі ниеттерім білдірді. Қанша өңірден қатысушылар бақсына? Осы Қазақстанның түкпір жерінен, Семейден келді, Шымкенттен келді, Ақтөбеден келді. Бар енді Қазақстанның әрбір өңірінен келді. Ал бұл байқауда жас ерекшеліктер бар ма? Жас ерекшеліктер бар. Бізде себебі жасөспірімдер байқауы болғаннан кейін 9 жастан 18 жасқа дейін жас ерекшеліктер бар. Соған байланысты біздерде жаңағыдай бөлінеді. Енді ансамбльдің дайындығы туралы сұрағым келіп тұр, иә? Оқушылар сабақта, сабақтан тыс қанша уақыт дайындаласыздар? Қанша аптасына қанша күн? Біздер негізінде жаңа айтты ғой, бұл балалар негізгі мамандықтары басқаша, домбыра, біреуінде барабан деген секілді. Соның бәрін басын қосу оңай болған жоқ. Ең басында жаңағыдай осы оқушыларға хабар бердім, ансамбльді құрайық, осындай ойымда осындай ансамбль жүр. Соны іске асырайық деп, қолға алайық деп, барлығы енді бір ауыздан иә деді. Жиналу да енді қиындау бізге, себебі енді балалардың мектептері бар, біреуі келсе біреуі келмейді, ансамбльге ол өте қиын. Себебі қазір мен бір баламен жұмыс жасасам, ол екінші бала білмей отырса, ансамбльдің басы қосылса, тағы шықпай қалады бізде. Солай енді аптасында біздер 3 рет дайындаламыз, кейде 4 рет, балалар келмей жатса тіпті 5 рет дайындаламыз, аптасына 5 рет жиналып. Солай дайындықты үдей-үдей осылай жасап жүрдік. Яғни сахнада орындалған шығармаға қарайта образдар таңдалады, иә? Бұл қара түс қатып қалған емес. Қатып қалған емес, иә. Болашақта қандай шығармаға орындалады? Бізде болашақта негізі енді арман мақсаттар деп айтады ғой, жалпы алдағы қойған мақсаттарымыз бар. Олар енді оның бірі жаңағыдай облыстық Боздағырзаханов атындағы байқауымыз бар. Осы Наурызда болатын, соған дайындық үстіндеміз қазір. Себебі оған ол конкурсқа бізде көбінесе қазақ шығармалар орындалады. Соған сай біздерде қазақ киімдерді қазір енді тіктіртіп жатырмыз. Ұлттық киіммен өнер көрсетеміз. Менің жанымда таныстырылмай қалған тағы бір өнерпаз бар. Оның есімі Әмірхан, иә? Әмірхан бүгін өзінің аспабында отыр. Бұл аспап қалай аталады? Біздің көрермендерімізге таныстырып кетсең, қандай қызмет атқарады ансамбльде? Нами ултранка. Аспабым аты кахон. Бұл үлмелі соқпалы. Мысалы, ойнап көрсетші біздің көрермендерімізге.
сөйтіп ойналады. Амырхан, нешінші сынып оқисың? Мен 5-ші сынып оқиым. 5-ші сынып. 5-ші сынып оқушысына осындай ұрмалы аспапты ойнау қиын емес пе? Жоқ. Қалай үйрендім? Мен... Кім үйретті? Ұстазым кім? Әсет аға үйретті маған. Бүгінгі Амырханның образы да ерекше, басқаларынан ерекше, әдемі тастармен өрнектелген киім екен. Түсіндіріп берсеңіз неге? Себебі бізде Амырхан жеке солист деп аталады ғой, ансамбльдерде. Сонда жеке солистердің бірі деп болып саналады. Себебі енді ұрмалы соқпалы аспап әрқашан да ансамбль ерекше болып келеді ғой. Ансамбльдің жүрегі десек те болады. Және де көрінетін осы Амырхан бізде ортада отырады. Сол себепті кішкене Амырхан ерекше болсын деп, осылай Амырханға осындай алып кигіздік. Ал ерекше аспап неге Амырханға таңдалды? Себебі осы аспаптың майталманы десек те болады. Академиядан енді неге болса осы ұрмалы соқпалы аспап керек болатын болса, бірден Амырханға жүгіреміз. Амырхан, Амырхан деп. Сол себепті осы. Бірақ Амырхан өзің мамандығың негізі басқа, иә? Иә. Қандай? Барабанға отырамын мен. Ол да бір ұрмалы аспап. Иә, ұрмалы соқпалы аспапқа жатады. Бүгін енді біздің студиямызға осындай аспаптармен келген екенсіздер, иә? Біз сіздерден қонаққа де сұрасақ. Болады, иә, әрине. Қандай шығарма орындап бересіз? Алматы қаласында ойнаған сол Теко-теко шығармасын орындап берейік. Бразилиялық жанрдағы. Бразилиялық жанрындағы ән. Керемет. Ендеше көрермен Престо шертершілер ансамблінің бүгінгі біздің Атырау таңына алып келген қонақ кәдесін сіздерге ұсынамыз. Ендеше кеттік, бастайық. Керемет, керемет, керемет әуен. Таңғы уақытта біздің Атырау таңының студиясына келіп, осылай көрермендерімізге жаңалықтарыңыз бен бөліскендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Әрдайым халықтың алғысына бөленіп жүре беріңіздер, өнерлеріңіз өрге жүрсін.